Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге құрамы өте қарапайым, жұп-жұмсақ, дәмді болып шығатын және биік болып көтеріліп шығатын зебра пирогын әзірлейтін боламыз. Өте дәмді болады, міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер. Видеоны толықтай қарап, менің каналыма тіркеліп, қоңырау батырмасын басып қоюды ұмытпаңыздар. Сонда менің видеоларымды алғашқылардың бірі болып көретін боласыздар. Алдымен құрғақ ыдысымызға жұмыртқамызды салып аламыз. Үстіне қантымызды қосып, 2 есе масса болып ұлғайғанша жақсылап араластырып аламыз. Біздің массамыз 2 есе ұлғаяды, әппақ болып көпіреді. Сол кезде ғана миксерді тоқтатсақ болады. Ендігі кезекте үстіне сұйық майымызды құямыз және тағы да миксерлеп аламыз. Содан соң бөлме температурасындағы сүтімізді құйып, тағы да миксерлеп аламыз. Және де ұнымыздан 2 қасықпен алып қаламыз. Ұнымызға разрыхителді қосып, міндетті түрде қыздар үйлеуіштен өткізіп аламыз. Бәрін бірден қоса салмағанымыз дұрыс, шетінен қоса отырып, миксердің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Құрамын толықтай описанияға қалдырамын, сол жақтан қарасаңыздар болады. Өте жеңіл рецепттердің бірі. Мінекей достар, барлығын осылай миксерлеп алып, лопатканың көмегімен шет-шетіндегі ұндарды барлығын араластырып алатын боламыз. Ендігі кезекте осы массамызды 2 бөлікке бөліп аламыз, теңдей қылып. Мен көз мөлшерімен бөлдім. Таразыға өлшеп бөліп алсаңыздар да болады. Енді бір массамызға бағанаға алып қалған ұнымызды қосып, жақсылап араластырамыз лопатканың көмегімен. Арасында іртік-іртік болмағаны дұрыс, барлығын біркелкі қылып араластырамыз. Ал екінші массамызға какаоны қосып, жақсылап араластырып аламыз. Мінекей біздің массаларымыз дайын болды. Енді формамызға пергаментный бумаганы төсеп, осылай қасықтың көмегімен 1 қасықтан немесе 2 қасықтан сала отырып, массамыз біткенше барлығын салып аламыз. Менде 22-ші диаметрлі форма, сіздер 24-26-ға жасасаңыздар да болады. Барлық массамызды кезек-кезек видеодағыдай сала отырамыз. Массамыз біткенше барлығын құйып аламыз. Сосын шпажканың көмегімен осылай бетіне әрлеп шықсақ болады. 180 градуста қызып тұрған пеште 35-40 минутта пісіріп аламыз. Мінекей достар, біздің пирогымыз дайын болды. Өте дәмді, жұп-жұмсақ, биік болып шығады. Міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Видеоны толықтай қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Нұрия Амангелді. Қазақша контентті қолдап, каналыма тіркеліп, видеом ұнаса, өз пікірлеріңізді жазып өтсеңіздер болады.